Өсетін елге секс кіреді. Омар Жәлелұлы қазақ қоғамы сексуалды энергияның төмендігінен өспей жатқан мәлімдеді. Абайтанушы Омар Жәлел белсіз еркектер қоғамға ештеңе бере алмайтынын айтты. Бұл туралы ол Абай Лайф бағдарламасына берген сұхбатында айтқан екен. Өсетін елге сыбыс, өсетін елге секс кіреді деген сөзді мәшһүр Жүсіп Көпеев жеткізген. Оны мәшһүр атамыз өз ойлап тапқан жоқ. Ол қазақтың дүниетанымы. Тіршіліктің негізінде сексуалды энергия жатыр. Ол сыбыс сексуалды энергияны бұғаттап тастайды. Бұл дегеніміз сексуалды энергия. Белдің екі түрі болады: физикалық бел және рухани бел. Біздің қоғам белсіз, себебі біз қазақ қоғамын тудыра алмай отырмыз. Өйткені физикалық белміз, яғни қуатымыз жоқ. Суицай қазақтың қуатын қайтаратын ілім. Қазақта белді жігіт деген сөз бар. Белді жігіт деген кім? Энергиясы бар жігіт. Бізде қазір бедеулік пен белсіздік өте жасарып кетті. Осыдан қоғам өспей жатыр. Сондықтан қазақты ғана емес, адамзатты өсіретін ол сексуалды энергия. Сексуалды энергияға күлкімен қарап, оны жек көруге болмайды. Қазақ белден кеткенше елден кет дейді. Белден кетсең ешкім емессің. Сен еркек ретінде қоғамға ештеңе бере алмайсың деген сөз. Барлық шығармашылықтың негізінде сексуалды энергия жатыр. Қазақтың отбасына сұрайтын, елге тұлға болатын, қоғамға әсер ететін жігітті белді жігіт, немесе белсенді жігіт деп атау осыдан дейді ол. Сонда яғол, мәжбүрліктен ойнастан бала тапқандарды Құдай кешіреді дейді. Әйел қандай жолмен өмірге бала келу керек? Құдай пұшпағы қанамаған әйелді қаламайды. Қазір әйелдер қоғамдық пікірден қорқады да, Құдайдан қорықпайды. Пайғамбарларымыздың егер бір халыққа күнә жасамаса, мен ол халықты жойып, оның орнына күнә жасайтын және тәубесіне келетін халықты жаратам деген хадисі бар. Өйткені күнәсі жоқ адамға Құдайдың рахметі жоқ. Жұрт не дейді деп ұрпақсыз өткеннен, күнә жасап Құдайдың алдында рахметіне ие болу перспективасы күтіп тұр. Күнә жасамай баласыз өткеннен, күнә жасап ойнаспен ұрпақ қалдырған 100% артық. Егер адам тәубесіне келсе, ойнасты Құдай кешіреді дейді Омар Жәлелұлы. Құрметті достар, сіздер осы айтылған пікірлермен келісесіздер ме? Пікірлеріңізді күтеміз.